Сондай-ақ өткен жұма күні денсаулық саябағында еркін микрофон кеші өтті. Әдеттегідей жастар ортаға шығып билеп, ән айтты. Ал балалар ертегі кейіпкерлермен бірге көңіл көтерді. Қала тұрғындары мен қонақтары үшін ұйымдастырылған шара жаз бойы жалғасады. Мұнда тек көңіл көтеріп қана қоймай, спортпен шұғылдануға мүмкіндік бар. Балдарға да, үлкен адамға да, мынау жақсы ғой мына жерде. Қандай тамаша. Менің балдарым келіп осы жаққа, әже, денсаулық паркіне барайық. Концерт болады деп атыр. Мен өзім осы баламның айтқанымен келіп тұрым. Ақтөбеміз осылай өркенде өсе берсін. Жақсы ғой бұл дегені. Көңіл көтеруге кешке жақын балдарымыздың демалуына, өзіміздің демалуымызға. Баяғыдан бері келіп тұрам. Осы шаһарда тұрам. Немеремен келіп тұрам. Осы пятница, суббота күндері постоянно келіп тұрам осылай. Керемет жақсы өтеді. Рахмет сіздерге. Әжемен келдім мен. Фокус күсті. Бұняға күсті, концерт күсті болатыр.